Мемлекет басшысының бес бастамасын кешенді бағдарламалық құжат деуге толық негіз бар. Бұл мәжіліс депутаты Бейбіт Мамраевтың пікірі. Оның айтуынша президент еліміздің қазіргі жағдайын ескере отырып бес міндет белгілеп берді. Олар азаматтарымыздың әлеуметтік ахуалын жақсартып, экономика саласындағы мәселелерді шешуге арналған дейді депутат. На заре независимости президентом было принято решение. Тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында президенттің алдымен экономикаға мән беру керек деп шешім қабылдағаны есімізде. Бүгінгі бес бастама бұл бағыттың дұрыс екенін көрсетті. Мемлекет басшысы өз үндеуінде бізге күш пен қор жинақтау үшін уақыт керек болды деді. Біз қазір осы күнге жетіп отырмыз. Президент еліміздің тұрақты дамуын және заң шығарушы биліктің күшеюін негізге ала отырып бес бастама көтерді. Олар негізінен әлеуметтік экономикалық мәселелерді шешуге бағытталған.